керек. Енді мен көбінесе жастар мәселесіне жасам. Баяғыда жастар енді күтіп сөйлей алмайтын жастар қазір Қазығұрт ауданы уже үлкен дамып жатыр. Жақында елбасымен кездескенде біздің Қазығұрт аудан әкімінің қолдауымен елбасымен алып тұрып сөйлеп, өздері көріп, бүкіл республикаға біздің Қазығұрт аудандары балдары шығып сөйлеп, сол Қазығұрт ауданынан екенін айтты. Ол өте үлкен нәрсе, әзірге сіздің істеп жатқан жұмыстарыңызды мен өте жақсы бағалаймын, өйткені 3 жыл 4 жылда біз көрмеген нәрселер болды. Жастар өте ыза әзір, қуаныватыр осындай ауылда. Мен өзі Қазығұрт ауылын көріп жұмыс істеймін енді. Сол Қазығұрт ауылын көрген кезімде мен Төлегенаға келген кезден бастап қаншалықты өзгергенін әзір де көзімізден көреміз. Оны бүкіл ауданға айтып жатырмыз, осындай біздің аудан болып жатыр, ауданымыз дамып жатыр деп. Бұл жерде бір ғана нәрсе айту керек халыққа. Біз көбінесе аудан басшыларына жаңағы аудан басшыларына айталамыз да, оларға кінәлі деп. Бір көп жастар да әлі де солай ойлайды. Не үшін экология, не үшін аудан көлі, ауданның базарлары не үшін таза емес дегенде, баяғы аудан әкімі тазалау керек, ауыл әкімдер тазалау деген көптеген сондай біз жақында сұхбат өткізген сөйтіп айтып жатыр. Бір нәрсені түйіндедім мен. Біз халық негізі кінәлі емес, бірінші сол өзімізден бастауымыз керек деп ойлаймын. Мысалы үшін жастарымыз мусор тастайды, оны қарамайды, ол бәрі тәрбиеден болады деп ойлаймын. Ол рухани жаңғыру деп айтып жатыр ғой, бірақ рухани жаңғыруды адам өзіне бастау керек деп ойлаймын. Не үшін бізде мысалы үшін көшеде свет жоқ? Өйткені біздің халық өзіміздің тұрғанымыздың халқы соған жауапты болмайды. Жоқ, ол ауылдың әкімі жауап береді, оған біз керек емес деп біз әзір оны кінәлап жатырмыз деді. Бірақ ол біріншіден біз өзімізді бірінші жөндеуіміз керек бұл жерде. Өзіміз жауапты болса, әркім өзінің есігінің алдына жауапты болғанда сол аккумулятор ұрланбайтын еді. Өйткені бір кісінің үйінде бар, аккумулятор әлі жанып тұрып істеді. Өйткені ол кісі сол жерде жауап болған екен шамамен. Сол қалыпты бір ғана. Енді өтініш осындай нәрсеге бір өзіміз халық өзіміз тырысайық. Өйткені бұл басшылар иә тырысып жатыр, бірақ біз өзіміз шығару керек. Екінші мәселе свет мәселесі. Әркім мен жұмыстан қайтқан кезде сәге жастарды қарағанда қатты қиналған көремін. Бұны өте жақсы көтердіңіздер, оған үлкен рахмет сіздерге. Жастар не үшін қалаға кетіп қалады? Өйткені жастар қазығұртта, ауылда олардың қызықты өмірлері жоқ. Өйткені олар өз бос уақытын мектеп меншіктеніп қалған жағдайды өткізіп жатыр. Әзір мен осы республиканский проектте жұмыс істеп жатырмын 5-6 ауданда. Басқа аудандарға көрдік, біз өте әдемі воркауттар жасалған, бәйтерек ауданына біз өте үлкен аудан әкіміне кіріп сөйледік. Өте үлкен жастар көріп қолмады. Енді көбінесе біздің іс-шаралар көбінесе Қазығұрт ауылына келіп жатыр. Оған да бірінші үлкен рахмет сізге. Екіншіден, егер болашақта егер мүмкіншілік болса, сол Тұрбат ауылына қысқаша кішкене бір жастардың бос уақытын өткізетін бір парк аллеясы бір орталықта. Өйткені біз Қазығұрт ауылына көрген кезде бүкіл Қазығұрт ауылы айтылған балдары шығады орталыққа, кешке түнде демалуға шығады. Өкінішке орай ауыл Тұрбат ауылында ондай нәрсе демалатын орын жоқ. Осы нәрсені бағана сіздер өте әдемі бір проект көрсеттіңіз ғой мына жерде. Осы нәрселерді ұйымдастыру керек. Вот Арбат деген нәрсені ұйымдастыру керек. Не үшін біз кәсіпкерлерге мен өте ырзамын. Мысалы үшін Түркістан облысында жоқ туалет пен душ біздің Испанияда да бар. Екінші мәселе сізге айтып жатсыз ғой білім бойынша. Мен сізге айтып жатырмын, біздің Қазығұрт ауданының жастары қазір өте сенімді. Бірақ бір баламыз Америкада оқып жүр қазір біздің. Басында бізге ешкім сенбеген, болмайды істемайды деген. Әрбір бала Америкада жүр оқып оның шығатын болады. Бес оқушы тағы финалист. Біздің организацияның өзі бір 70 мың доллардай миссия статты. Жалынды жасап қоғамдық бірлестігі. Осының бәрі осы халыққа кетіп жатыр, налог кетіп жатыр, пенсия алып жатыр. Жастар өте қуанышты сізге, Төлеген ағай, сәке. Өйткені мен жастардың пікірін айтқанда, біз кеше елбасының жолдауында, елбасының ашылу кезінде, жастар жылының ашылу кезінде біз таңғалдық сонда сен. Жастар өте ыза, өйткені баяғыда жастар негативне болады деді. Ой, Қазығұрт ондай, адамдар ондай деп айтады. Әзір жастар өзгеріп жатыр. Енді сіздерге осы нәрсе Австралияда бір алған нәрсем, өтініш, бәрі нәрсеге өзіміз жауапты болайық. Біз үшін керек қой бұл. Біз өзіміз мысалы үшін ауылдан да өмір сүріп жатырмыз, біз жақсы жасауымыз керек, өмір сүруіміз керек. Оны бізге ешкім істеп бермейді, оны сұрауымыз керек, айту